Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен медовый тортты жасайтын боламыз. Бұл сондай жұмсақ, көріп тұрғандарыңыздай өте нәп-нәзік, дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Және де қолда бар ингредиенттермен жасалады. Кремін де өзіңіздің қалауыңыз бойынша үйде бар заттармен жасасаңыздар болады. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ол үшін ыдысымызға сары майымызды, қантымызды және де бал қосып, барлығын орташа отта ертіп алатын боламыз. Барлығы қанты жақсылап ерігенше осылай отта ұстаймыз. Қант жақсылап ерігеннен кейін оттан алып, оның үстіне 1,5 шай қасық ас содасын қосамыз. Ас соданы қосқаннан кейін осылай араластырғанда бізде реакция пайда болады. Біздің осындай қоспамыз жақсылап көпіретін болады. Көріп тұрғандарыңыздай осындай реакция беру керек. Біраз қойып, оны тағы да араластырып, суытып қоямыз. Міндетті түрде суытып алыңыздар, әйтпесе қазір жұмыртқаны салған кезде жұмыртқа пісіп қалуы мүмкін. Енді жұмыртқаны дайындаймыз. Біз 3 жұмыртқаны осылай бөлек ыдысқа салып, жақсылап араластырып аламыз. Осылай жұмыртқаны араластырып болғаннан кейін, оны біздің жаңағы қоспамызға қосамыз. Жұмыртқаны салғаннан кейін бірден араластырамыз. Жұмыртқа пісіп қалмас үшін. Жақсылап араластырып болғаннан кейін, оған шамамен 450-500 грамдай ұн қосамыз. Одан артық ұн қосудың қажеті жоқ. Ұнды қосып, осылай дәл видеодағыдай астынан үстіне қарай араластырамыз. Біздің қамырымыз жұмсақ болғанға дейін, осындай күйге енгенге дейін ұн қосамыз. Енді пергамент қағазына осылай 2 қасықтан саламыз қамырымызды. 2 қасық қоссаңыздар жетеді. Соның өзі көпсіп, әдемі болып шығады. Енді осының үстінен кішкене ұн сеуіп, қамырды жаятын боламыз. Қамырды мен осылай қолмен жаямын. Маған қолмен жайған ыңғайлы. Сіздерге оқтаумен жайған ыңғайлы болса, оқтаумен жайсаңыздар болады. Осылай жақсылап жайып алып, оны өздеріңіздің қалаған көлемдеріңізбен өлшеп алсаңыздар болады. Мен 22 сантиметр қылып өлшедім. Енді оны противеньге салып, 180 градуста 6-7 минутқа пісіріп аламыз. Енді осылай жаңағы формамен кесіп, шет-шетін аламыз. Шет-шетін тастап қоймаңыздар. Қазір оның осыны майдалап, блендермен торттың бетіне жан-жан әрлеуге керек болады. Міне барлық корждарды осылай пісіріп аламыз. Енді арасындағы кремін дайындаймыз. Мен кремді үйде бар заттармен жасадым. Сіздерде үйде бар, қолдарыңызда бар заттармен жасасаңыздар болады, немесе өздеріңіз қалаған крем түрін жасаңыздар. Осылай мен маймен, бөлме температурасында тұрған жұмсақ маймен сгущенканы қосып араластырдым. Вареный сгущенка қоссаңыздар да болады. Міне осыны миксермен жақсылап араластырып дайындаймыз.
Енді корждарымызды жинаймыз. Менде осындай бұл рецептпен 6 корж шығады. Корждарымызды жинап, арасына осылай аз ғана крем жағып жинаймын. Мен негізі өзім және отбасым крем көп болғанын ұнатпаймыз, сондықтан аз қосамын. Осылай барлық корждарды жинап аламыз. Ең үстіңгі бетіне де кішкене ғана крем жағамыз, көп емес. Осылай қазір бетін әрлегенде жаңағы майдаланған корждар бетіне тұрса болды. Енді корждарды осылай блендерде майдалайтын боламыз. Осылай жақсылап майдалаймыз, өте майда, ұсақ күйге енгенше. Бұндай блендер болмаса, сіздер жай ғана пакетке салып, оның сыртынан оқтаумен майдаласаңыздар да болады. Енді осы майдаланған корждарымызды бетін әрлеу үшін себеміз. Және де біздің формамызды алып тастап, жан жағына да қойып шығамыз. Достар, видеоны соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап кетіңіздер. Достарыңызға да жіберуді ұмытпаңыздар. Осылай барлық жеріне тегіс етіп қойып шығамыз. Біздің медовый тортымыз дайын болды. Өте әдемі болып шықты. Бетін өз қалауларыңызша басқаша сәндесеңіздер де болады. Крем қосып деген сияқты. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ болып шығады. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте дәмді, отбасыларыңызға ұнайтынына сенімдімін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет айтамын. Барлықтарыңызға ас болсын.